Достар, әлі қараған жоқ Кәусар. Достар, Кәусар, короче, ана көпірде кетіп жатыр. Қазір барамыз, ұстап аламыз, короче. Сәлем, достар! Мынау қайда баратсың, достым? Достым, бері қара, қаяққа баратсың? Айт, неғып жүрсің бұл жақта? Ей, короче, сені аңдыдым ғой ана бері, ема. Мен аңдыдым ба, не? Иә да, ема, күшті, барлығын түсіріп жүрмін ғой. Қаяққа бараттың? Мен ба? Ха? Отырарға баратырмын, Отырарда жабық, сосын Жайнаға баратырмын, Жайнада жабық, сосын үйге қайтып баратырмын. Достар, короче, мен концерт ұстап алдым. Ол негізінде Отырарға бара жатыр екен. Короче, Отырар жабық болған соң, Жайнаға келді. Сөйтсе, Жайна да жабық. Енді сол әшейін жүр екен. Енді қайтатын боламыз екеуміз. Достар, біздің осымен біздің видеомыз аяқталды. Онда сол лайк басып, тіркеліп, комментарий жазып отырыңыздар. Алда енді біз Тәтені аңдитын боламыз. Оған да тіркеліп, лайк басып қойыңыздар. Видеоның соңына дейін көргендеріңізге рахмет. Сау болыңыздар. Достар, короче, мен Кәусарды уже ұстап алдым. Короче, енді әшейін жүр екен. Енді, достар, осымен видео аяқталды. Егер де сіздерге ұнаса, осы каналға тіркелуді, лайк басуды, комментарий жазуды, колокольчик басуды ұмытпаңыздар. Короче, Кәусар енді мені келесіде аңдимын деп тұр. Енді көреміз мені қалай аңдитынын. Сол себептен тіркеліп кетіңіздер, осы каналға шығады. Мен күшті аңдимын да. Достар, короче, осымен біздің видеомыз аяқталды. Егер видео ұнаса, тіркелуді ұмытпаңыздар. Келесіде Кәусар мені аңдитын болады. Комментарий ашық болса, соны жазып кетіңіздер. Алда өте күшті видеолар, влогтар шығып отырады. Әрине де, каналымызға тіркеліп, бізді қолдап отырсаңыздар, короче, сіздердің қалаған челлендждеріңізді, видеоларыңызды, влогтарыңызды түсіріп отыратын боламыз. Видеоны соңына дейін көргендеріңізге өте-өте көп-көп рахмет. Тіркелуді, лайк басуды ұмытпаңыздар. Және, достар, бізде сіздерге арналған видеолардың өте көп тізімі бар, яғни идеялар өте көп. Сол видеоларды сіздерге арнап түсіретін боламыз. Уже каналға да көптеген видеолар шыққан, каналымызға кіріп, көріп кете аласыздар. Мысалы, Кәусардың каналында 60-тай, 60 шақты видео бар, ал менің каналымда 450-ден астам видео бар. Өте-өте күшті, қызықты. Каналыма кіріп, көріп кетіңіздер. Және де сіздерге арнап тек қана видеолар ғана түсірмей, осылайынан обложкалар да жасап отыратын боламыз. Бірақ та бізде обложка қойылмайтын болғандықтан, тек жасап, сообществоға сөйтіп бөлісіп, сіздерге көрсетіп отыратын боламыз. А так былайынан не істелмейді, қойылмайды. Егер қойылатын болса, қойып, сіздерге алда видеолар шығарып отыратын боламыз осылайынан. Мысалы, осы жерде бізде не тұр? Обложка «Кәусарды аңдимын», «Қашпа», «Мені аңдыдың ба», «Тез-тез кетіп қалайын». Осының барлығын сіздерге, короче, осы фотоны монтаждап, әдемілеп, сіздерге арнап істедім. Еңбегімізді қолдап, лайк басып, тіркелуді ұмытпаңыздар.